Қытайдың оңтүстік батысында болған жер сілкінісінен қаза тапқандардың саны 398 адамға жетті. Тағы 2000-ға жуығы жарақат алған. Табиғи апаттан 12 мың ғимарат құлап, 30 мыңы бүлінген. Кейбір елді мекендері үйіндіге айналды. Құтқарушылар жанталасып жұмыс істеп жатқанымен жер сілкінісінің қайталана беруі жұмысты қиындатып жатыр. Куншань ауылының маңындағы тау аңғарындағы өзенде көл пайда болды. Оның арнасынан аса бастауы жергілікті тұрғындарға аса қауіп төндіріп отыр. Естеріңізге сала кетейік, Қытайдың Юньнань провинциясында магнитудасы 6,5 балдық зілзала болған еді. Жергілікті ақпарат көздері бұл соңғы 14 жылда болған ең күшті жер сілкінісі екенін айтып отыр.